Олар кісі өлтірген қылмыскерлер, бірақ басқа жағынан олар өте жақсы адамдар. Бұл түрмеде қоршаулар да, күзетшілер де жоқ, бірақ тұтқындар онда мәңгі қалуды армандайды. Қазақ контентін қолдау мақсатында менің арнама жазылып, қызықты видеоларды тамашалай аласыздар. Ашық аспан астындағы бұл түрмеде камералар да, торлар да жоқ. Балалар көшеде жүгіреді. Тұтқындар отбасымен бірге тұрады. Қалаға кез келген адам кіре алады, бірақ күндіз ғана. Түрмеде отыратын мерзімі аяқтала бастағанда көп қылмыскерлер жылап, бостандықтан бас тартады. Үндістанның Санганер ауылында әлемдегі ең таңғажайып түрмелердің бірі орналасқан. Онда камералар жоқ. Тұтқындар отбасыларымен өз қолдарымен салынған немесе босатылған тұтқындардан сатып алынған үйлерде тұрады. Асхана жоқ, әркім өзі дайындаған жейді. Мекеме қабырғасынан шығуға ешқандай тыйым жоқ. Таңғы 6-дан кешкі 7-ге дейін тұтқындар қалаған жерінде 10 шақырым радиуста болып қалаған жасай алады. Әрине заң аясында. Коменданттық сағат туыстарына қолданылмайды. Олар түрмеге кез келген уақытта кіріп шыға алады. Санганер Азиядағы ең көне ашық түрме болып саналады. 1958 жылы ашылған 40 000 шаршы метрлік мекеме. Онда мерзімін өтеп жатқандар көпшілік ер адамдар, бірақ аз ғана пайызда әйелдер де бар. Тұтқындардың барлығына кісі өлтірді деген айып тағылған. Әдетте бұл төбелес болған кезде байқаусызда болады. Олар қарсыласын қорқыту үшін таяқ немесе ауыр нәрсе алып, күшін есептемей ұрып өлтіріп қояды. Кейбір тұтқындар ар-намыс үшін жасайды. Яғни олар үйлену тойының алдында махаббат іздеген әпке-сіңлілерді немесе опасыз әйелдерді теріс жүрісі үшін ұрып тастайды. Басқалары қарыз үшін, яғни әйелдерінің өмірін қияды. Олар үшін уәде етілген қанжығасы, яғни қалың малы төленбеген үшін. Елге белгілі түрменің тарихы 1958 жылы түсірілген Болливудтың «Екі көз, 12 қол» атты комедия фильмінен басталды. Ондағы күзетшінің қылмыскерлермен тек жақсылық көрсету арқылы күресетін жайлы көрсетілген. Ер адам алдымен өзін соққыға жыққан тұтқынға балаларын көруге рұқсат береді. Содан кейін 6 қылмыскерді алып, олармен бірге фермаға қоныстанады. Әрине бәрі ол ойлағандай болмады, бірақ соңында жақсылық жеңеді. Фильм сол кезде Раджастхан штатының губернаторы қызметін атқарған адамды қуантты, және ол өз доменінде осындай түзету мекемесін ашуға бұйрық береді. 1996 жылға дейін түрме аумағында 3 сарайшық және бау-бақша өсірумен айналысатын 35 тұтқын болған. Эксперимент сәтсіз болып саналды, бірақ кейін ашық түрме жүйесінің басшысы жаңа орынбасар Арун Дугарды алды. Жас шенеунік тұтқындардың өміріндегі әрбір тіпті кішігірім өзгерістерге сөзбе-сөз мән беруге мәжбүр болды. Мен тәуекелге баруды шештім, рұқсат күтуден шаршадым. Елде Санганерден басқа бірнеше ашық түрме бар, бірақ олардың ешқайсысы ашықтығы жағынан біздікімен салыстыра алмайды, деп мақтанды Дугар. Ол соңында үкімет оның эксперименттерімен келісімге келгенін қосты. Санганерге бюджеттен басқа рупий жұмсаудың қажеті жоқ болды. Ауылдың функционалдық жұмыс істеуі Махатма Гандидің қағидаттарына негізделген. Еңбек арқылы мерзімді өтеу және свадеши, толықтай өздерін асырауға негізделген шаруа өмірі. Түрмелер зорлық-зомбылықты, наразылықты және қылмысты қайталайды, бірақ жазасын ашық түрмелерде өтейтіндер жақсы, заңға бағынатын азаматтарға айналады. Мен 4 принципті ұстанамын: түзету, оңалту, сенім, өзін-өз қамтамасыз ету, дейді Раджастхан штатындағы түрмелер департаментінің орынбасары Саджай Ядав. Осылайша мен тұтқындарды түрме қабырғасынан тыс өмірге дайындаймын. Қазіргі уақытта Смита Чакраборти ашық түрме жүйесін дамытуда. Ол жоғарғы сотқа бүкіл ел бойынша осындай түрмелерді көбірек ашуды сұрады. 2015 жылдың соңына қарай Үндістанда 61 ашық түрме болды. Оларда 3889 тұтқын болды. Бұл елдегі түрмеде жазасын өтеп жатқандардың 1%-нан азы. Таңертеңгі 6-да және кешкі 7-де тұтқындардың барлығы қылмыскерлерді есептеу үшін қақпаның алдында кезекке тұрады. Егер адам кешігіп келетін алдын ала ескертпесе, ол қашқан болып есептеледі. Шақыру кезінде күзетші тұтқындарды басынан санап қана қоймай, оларға сөгіс те бере алады. Мысалы, үйдің жанына қоқыс тастаған үшін Санганерде тазалықшылар жоқ, ал барлық тұтқындар тазалықты өз бетінше сақтайды. Қазір түрмеде 450-ге жуық сотталушы жазасын өтеуде. Олардың барлығының дерлік отбасысы бар. Тұтқындардың үйлері сырттағы үнді кедейлердің үйлерінен онша ерекшеленбейді. Әдетте үйде жасалған ғимараттарда теледидар, ас үй, дәретхана және шағын гаражы бар қонақ бөлмесі бар. Әдетте оның ішінде мопед немесе сиыр тұрады.
Ең бай тұтқындардың көліктері бар, барлығында ұялы телефон бар. Тұтқындардың өздері су мен электр қуатын жеткізуді шешеді. Ақсақалдар жеткізушілермен келіссөздер жүргізеді. Содан кейін барлық тұтқындар чипке кіріп төлейді. Түрмедегі бүкіл экономиканы импровизацияланған панчаят әкім басқаратын 5 ақсақалдар кеңесі басқарады. Түрменің жанында тегін бастауыш мектеп пен тоқыма фабрикасы бар. Сангандердегі тұтқындар салыстырмалы түрде жақсы жалақы алады. Тіпті ең кедей тұтқындар су сорғышта жұмыс істейтін айына 1,5 мың рупия алады. Дегенмен көбісі қолдан ауызға дейін өмір сүріп, еркіндікте өмір сүру үшін немесе балалары үшін ақша жинайды. 45 жастағы Винод Кумар Шарма оюшы болып жұмыс істейді және барлық ақшасын жақындарына береді. Үлкен ұлым 22 жаста. Мен оған лайықты өмір сүруім керек. Түрмеден шықсам мұнда не жегенімді, қалай ақша тапқанымды ешкім есіне алмайды. Сот салынан тікелей Сангандерге жету мүмкін емес. Соттаған адам жазасын өтеу мерзімінің кемінде 3-тен 2 бөлігін қарапайым түрмеде өтеуі және үлгілі тәртібі болуы керек. Ашық түрме зорлаушыларды, қасақана өлтірушілерді және есірткі сатушыларды қабылдамайды. 1996 жылдан 2004 жылға дейін тек 3 тұтқын коменданттық сағат ережесін бұзған. Олардың бірі бірнеше күннен кейін оралды. Екіншісі мас күйінде өлі табылды, ал үшіншісі ғана із-түзсіз жоғалып кетті. Жаман мінез-құлқы үшін тұтқындар олар ең қорқынышты жазаға ұшырайды. Олар кәдімгі түрмеге қайтарылады. Бастапқыда барлық тұтқындар некеде болуы керек. Күйеуі бар немесе әйелі бар болуы керек еді. Бірақ біраз уақыттан кейін бұл ереже кемсітушілік деп танылып күшін жойды. Алайда егер ол Сангандерге қоныстанғысы келсе, кем дегенде бір туысы тұтқынға еруі керек. Жалғыз адамдарға сырттан қарағанда басқа тұтқындардың арасынан жар табу оңайырақ. Түрме ашық болғанмен тұтқындарға деген көзқарас бұрынғыша сақтықпен қаралады. Күзетшілер әйелдер мен балаларды қайғыртпау үшін форма кимегенді жөн көреді. Олар өздерінің түрмеде екенін біледі. Мұны неге еске саласың деп сұрайды бас күзетші Кишан Мина. Оны тұтқындардың арасында жиі көруге болады. Олар бірге шай ішеді, сөйлеседі. Сангандер тұтқындары түрмеде олардың өмірі сырттағы бостандықтағы өмірге қарағанда әлде қайда тыныш және бай болады деп санайды. Шынымды айтсам, Сангандерден тыс жер бұл жақтан әлде қайда қауіпті, дейді күйеуін өлтірген үшін сотталған 31 жастағы Шаштараз Пармила Сингх. Түрмеде ол тіпті ақсақалдар кеңесіне де кірді. Бұл Үндістан үшін әдеттен тыс. Мұнда әйелдерге лайықты құрмет көрсетілмейді. Соған қарамастан ол ұлдарын өзінен, яғни қылмыскерден алыс ата-анасына жібереді. Дугар Сангандер тұтқындарын қылмыскер демейді. Олардың жолы болмады дейді ол. Ол еліміздің түкпір-түкпірінде осында түзету мекемелерін барынша көп ашуды армандайды. Дугар тұтқындармен жиі араласады. Навин өзінің бизнестегі жетістігімен мақтан алады, ал Урмила үшін жылжымайтын мүлік заңгерінің байланыстары бар. Бұл жерде қылмыскерлерді ұстау өте тиімді, дейді күзетші Мина. Иә, олар адам өлтірушілер, бірақ олар өте жақсы адамдар. Бізде ешқашан ұрлық жасалмаған, немесе басқа қылмыс жасалмайды. Проблемасыз тұтқындар жаза мерзімі біткенде ғана қиындық тудырады. Яғни олар бұл жерден кеткісі келмейді. Бар күшімен қарсылық танытады. Мекеме басшылығы ол адамдарды жаңа мерзіммен кәдімгі түрмеде отырасыңдар деп қорқытып бұл жақтан шығаруға мәжбүр болады. Осы видеоны аса лайк басып және арнама жазылып мені қолдасаңыз алғысым шексіз қадірменді көремін. Менің арнамнан алда осындай қызықты және таңғаларлық видеороликтерді тамашалайсыздар. Сіздермен болған Арай Факт арнасы.